Шешесі, сен түрім қарсақ болғанмен, дуқым қасқыр, блядь, шешесін сен. Мына секілді бұқаның жүзін сойып тастайын. Керек болса, заказ бер, жалғыз өзім жетектеп апарып, мына жерге іліп, сойып, кесіп тастаймын, шешесін сен. Түрім қарсақ деп ойлама, дуқым қасқыр менің. Мына жерге әкеліп сойып тастаймын, сойып, таксиге басып жіберемін, шешесін сен. Сенбесең, заказ бер, жалғыз өзім сойып тастаймын. Түрім қарсақ болғанын біле, дуқым қасқыр, шешесін сізген. Ал ана екі бұқаны аз десеңдер, мына жерде де бұқалар бар. Любой на заказ бер, шешесін сен, сойып тастаймын сен үшін. Сойып, таксиін тауып, бөліп жарып, басып, есігінің алдына апарып беремін. Керек болса, хабарлас, шешесін сен. 8 707 680 60 66. Түрім қарсақ болғанмен, дуқым қасқыр, шешесін сен. Любой бұқаны, кем дегенде жылына 100 бұқаның басын кесіп жатырмын. Сенбесең, заказ бер. Телефон 8 707 680 60 66. Бұқа керек болса, заказ бер. Сен менің түріме қарама, түрім қарсақ болғанмен, дуқым қасқыр, шешесін сен.